Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, эфирде қорытынды жаңалықтар, алдымен аңдатпаға зер салыңыз. Биылғы екінші жаршылдықтан бастап, 7-20-25 бағдарламасы өңірде іске асырыла бастайды. Бұл туралы жергілікті мәслихат сессиясында шаһар басшысы мәлімдеді. Республикалық асыл мирас қорының мұрындық болуымен Орал қаласында аутизм орталығы ашылды. Осы орталықтың мән маңызы туралы менің панелім толығырақ баяндап беретін боламын. Дарын орталығында балаларға ағылшын тілін үйрететін жазғы лагер ашылмақ. Бұл туралы мен Назерке Тоғжан айтып берем. Әскери өмірдің әліппесі Теректі ауданындағы Сұңқар әскери полигонында далалық оқу-жаттығу жиыны басталды. Мәжіліс депутаттары жалпы отырыста өздері бастамашы болған 4 заң жобасын мақұлдады. Бұл құжаттар көптеген әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталып отыр. Депутаттық корпус үшін үлкен нәтиже екені сөзсіз. Білім туралы заңға енгізілетін өзгерістер бірінші оқылымда қаралды. Оған сай дуалдық оқыту жүйеленеді, ал біліктілік сертификаты бәсекеге қабілетті ортада беріледі. Кәсіптік білім алып жатқан азаматтар колледжде бір емес, 3 түрлі біліктілікті меңгеріп шығады. Сондай-ақ модульдік оқу бағдарламасына өзгеріс енетін болады. Бұл енгізілген жаңашылдық жалпы жұмысшы мамандығының беделін арттырады деген ойдамыз. Елбасының алдымызға қойып отырған басты мақсаты жастарды жұмысшы мамандығына ынталандыру. Сондай-ақ сол жұмысшы мамандығының беделін көтерумен қатар әрі қарай мүмкіндік алам, өмірге қанат қағам деген әр жас пен жасамысқа жағдаят жасау. Бұл жалпы бағдарлама мақсаты. Ал модуліне тоқталсақ, бұл модульдің оқу бағдарламасы мен ерекшелігі. Мысал үшін, 1-9 сынып бітірген оқушы 3 жыл 10 ай оқып 1 біліктілік алатын болса, қазір 1 мамандықтың аясында 3 біліктілік алады. Жаңа әдістемелік жаңалықтарды, программаларымызды пилот болсын, жаңа білім болсын, жаңа методикалар болсын. Енді оның заңнамалық деңгейінде мәртебесін беріп отырмыз, бекітіп отырмыз. Сондай-ақ төменгі палата депутаттары балаларды зиянды ақпараттардан қорғауға бағытталған заң жобасын мақұлдады. 2017 жылы 10 мыңнан астам ақпарат бұғатталған, әлі де оның саны азаймай тұр. Сондықтан да жұмыстар жалғаса береді, дейді мамандар. Балалардың психикасына кері әсерін тигізетін материалдар бірден блокқа қойылады. Депутаттар, біраз түзетулеріңізді атап айтқанда, бірінші, жас сыныптамасын және тиісті санаттағы ақпараттық өнім белгісін түсіруді жүзеге асыратын субъектілердің санын қысқартуға. Екінші, балаларды денсаулығымен дамуына зардабын тигізетін ақпараттан қорғау саласында қоғамдық бақылауды жүзеге асыруға жұртшылықтың қатысуын, өкілеттік органға ақпараттық өнімге жас сыныптамасын беру әдістемесін әзірлеу және бекіту функциясын беретін уәкілетті мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдардың заң жобасының ережелерін іске асыру бойынша құзыреттерін нақтылауға бағытталған біраз түзетулер енгізді. Қазақстан мен Сингапур арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың орнағанына 25 жыл. Екі ел ынтымақтастығының келешегін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова мен Сингапур ұлттық университеті мемлекеттік саясат мектебінің профессоры Лим Сион Гуан ақордада талқылады. Сингапурдың мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекеттері үлгі аларлық, әсіресе мемлекеттік қызметшілердің саяси және басқарушылық деп бөлінуінің нәтижесі мол. Осы тәжірибені Қазақстан Сингапурдан алып А корпусын құрды. Қос мемлекеттің тығыз байланысының арқасында Назарбаев университетінің жоғары мемлекеттік басқару мектебі мен Ли Куан Ю мектебі де үнемі ортақ жобаларды жүзеге асырып келеді. Гүлшара Әбдіқалықова бұл ынтымақтастық болашақта жалғасын табатынына сенім білдірді. Сингапур Қазақстанмен салыстырғанда аумағы жағынан кішірек, халқының санында азырақ болғанмен екелдің бір-біріне берері мол. Қазақстан біздің елдің даму тарихы мен экономиканы жаңа деңгейге көтеру сынды мәселелер жөнінде тәжірибе алмасуды құп көріп отыр. Бізде мұндай әріптестікті қуана қабылдаймыз. Қазақстан мен Германия елдерінің аграрийлері бірлесе атқаратын көптеген іс күтіп тұр. Бүгін ауыл шаруашылығын цифрландыру форумының ашылуында агротехникалық университет ректоры Ақылбек Күрішбаев осылай деді. Шараға еуропалық ғалымдармен қоса мәжіліс депутаттары да қатысты. Мақсат екі ел ғалымдары мен компаниялары арасындағы қарым-қатынасты тереңдете түсу, әрі неміс аграрийлерінің үздік тәжірибелерін елімізде қолданысқа енгізу. Ауыл шаруашылығы дақылдарының өнімін екі есе көтеруге болады. Бірақ көтеру үшін біз жаңа технологияны қолдануымыз керек, заманауи технологияларды. Соның ішінде дәлме-дәл технология, precision agriculture дейді, сол технологияны қолдануымыз керек. Сонда өнім өседі.
2017 жылға арналған қала бюджеті толық игерілді ме? Бюджеттің атқарылуын бақылау қорытындысы қандай? Осы және өзге де сұрақтар қалалық мәслихаттың кезекті 22-ші сессиясында қаралды. Күн тәртібіндегі мәселелерге қатысты депутаттық корпустың шығарған шешімі туралы арна тілшілері тарқатады. 2017 жылы облыс орталығында сан-салада атқарылған істердің қаржыландырылуы 34 миллиард теңгеден асты. Халық қалаулары қаперге алған алғашқы сауал қалалық бюджеттің бүйірі толуына сеп болатын кірістер жайы. Қаржы бөлімінің басшысы коммуналдық мекемелерден мүлікті жалға беру, сатудан түсетін түсімдер мен трансферттер көлемі жайлы есеп берді. Салықтық және салықтық емес түсімдер 19 миллиард 860 миллион теңгені құрады. Кіріс табыс салығынан 8 миллиард, әлеуметтік салықтан 6 миллиард теңге түсті. Ал тауарлармен көрсетілетін қызметтерге салынатын ішкі салықтардан түскен қаржы 1 миллиард теңгеден асты. Мүлікті жалға беру сату түсімдерінен 2 миллиард теңге түсті. Өткен жылғы жергілікті бюджеттің шығыс бөлігінің орындалуы 99,8%-ді. Игерілмеген қаражат 55 миллион 575 мың теңгені құрады. Облыс әкімі Алтай Көлгіновтың қолдауы арқасында шаһардың бюджет көлемі жыл сайын ұлғайып отыр. 2018 жылға нақтыланған қала бюджеті 42 миллиард теңгеден асады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 31%-ға көп. Қомақты қаржы нұрлы жол, нұрлы жер бағдарламалары іске асыруға жұмсалады. Строительство жилья. Мұның барлығы тұрғындардың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған. 13 миллиард теңге бұл өткен жылмен салыстырғанда екі есеге көп. Яғни тұрғын үй құрылысы бәсеңдемейді. Екінші жарты жылдықтан бастап президент айқындаған 5 бағыттың бірі 7-20-25 бағдарламасын іске асыруды бастаймыз. Қазына қаражатының 38%-ы білім беру саласына бағытталған. Қаражат жаңартылған мазмұндағы оқулықтар алуға цифрлық жүйеге көшуге жұмсалады. Бұдан бөлек жол жөндеу жұмысы қарқын алады. Қалада жалпы ұзындығы 62 шақырымды құрайтын көше жаңа кейіпке енеді. 29 ауланы абаттандыру жоспарда. Бұл мақсатқа тек жергілікті бюджеттен 2,2 миллиард теңге бағытталса, өткен аптада өңір басшысы қосымша 1 миллиард теңге бөлу туралы шешім қабылдады. Жылу желілерін жаңғыртуға ұлттық қордан 1,3 миллиард теңге қарастырылды. Кезекті сессияда депутаттар әлеуметтік көмек көрсету тәртібін өзгерту бойынша ұсынысты қолдады. Соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне жәрдемақы төлеу туралы шешімді мақұлдады. Жиын соңында халық қалаулылары қалалық мәслихаттың кезекті сессиясының төрағасын бекітті. Гүлден Аюпова, Ербол Медғалиев, Алтынбек Кабделов, Ақжайық арнасы. Орал қаласында аутистік ауытқулары бар балаларды емдеуге бағытталған арнайы орталық ашылды. Асыл Мирас қайырымдылық қорының президенті Болат Өтемұратовтың демеушілігімен ашылған орталықтың серіктесі Бас Қазақстан облысы Бәйтерек мүгедек балалардың қоғамдық бірлестігі. Асыл Мирас бағдарламасының негізгі мақсаты аутизмді кешенді түрде сауықтыру, инклюзивті білім беру және әлеуметпен араластыру арқылы балалардың өмір сапасын жақсарту. Толығырақ орталықтың ашылу салтанатына қатысып келген журналист Лұқпан Елеудің бейнематериалында. Бұл бағдарлама аясында осы кезге дейін еліміздің 5 аймағында аутизм орталықтары ашылып жұмыс жасап тұр. Өкінішке орай аутистік ауытқулары бар балалар саны артып отыр. Біздің облыс бойынша 224 аутизмге шалдыққан бала тіркелген. Нұрмұхамбет Бесенбай сәби шағынан осы дертке шалдығыпты. Биыл мектепке баратын ол, енді осы орталықта емделетін болды. Анасы Гүлім Аманқұлова 5 бала тәрбиелеп отырса, қалған төртеу ешқандай сырқатсыз өсіп келеді дейді. Орталықтың ашылуы баланың болашағына деген үміт отын үрледі. Бізге шағын кабинеттер ашылып отыр. Кеше болдық осы сабақта. Осында көмегі тиеді деп ойлаймын, көмегі жақсы тиіп отыр. Орталықта сырқат балғындар мен олардың ата-аналары кәсіби мамандардың кеңесін тыңдап, сапалы медициналық және психологиялық көмек алуға толық мүмкіндік жасалған. Аутизмі бар балдырғандарға әлеуметтік тұрғыдан бейімдеу, қоғамға араластыру бойынша қолдау көрсетіледі. Мүгедек балалардың жаңағы оңалту бағытында түрлі мекемелер жұмыс жасайды. Атап айтатын болсақ, стационарлық үлгіде, жартылай стационарлық үлгіде және үйде әлеуметтік қызмет көрсету бөлімшелері арқылы, сонымен қатар үкіметтік емес ұйымдар арқылы да біздің облысымызда қазіргі уақытта оң жұмыстар атқарылуда. Оралда ашылған орталықта әзірге кәсіби білімдері бар 8 маман жұмыс істейді. Бәрі де білімдерін жетілдіріп, тәжірибе алмасып келген мамандар. Бұл мекемеге аудандық, жаңағы басқа жақын облыстағы жаңағы халқының жақын жерде тұратын барлығы да осы орталыққа хабарласып, кезекке жазылып, телефон арқылы жаңа өз көмегін алатын жаңа мүмкіндігі бар. Республикамызда 6-шы болып ашылған орталыққа жергілікті әкімдік тарапынан зор қолдау танытылған. Арнайы ғимарат беріліп, құрал жабдықтармен қамтылыпты. Талпынысын, білімде болсын,
спорттық ойындарда болсын, барлық жағынан жан жақты дамыту үшін балаларымызға осындай жағдай туғызылып отыр. Болат Өтемұратовтың асыл мирас қайырымдық қорының қызметі білім беруді дамытумен қатар денсаулық сақтауға болысуға бағытталған. Тұрғындарды әлеуметтік жағынан қолдау да қор қызметінің басты міндеттерінің бірі. Фокус наших всех проектов – это дети. Біздің қордың басты бағыты дертке шалдыққан балаларға қолдау таныту. Бұл жоба аз уақыт ішінде нәтижесін көрсете білді. Игі істің бас қасында жүруіміздің өзі азаматтық борышымыз деп есептеймін. Оралдағы орталықтың пайдалануға берілуі аутизмге шалдыққан Нұрмағамбет Бисенбай сияқты балалардың сауығып кетуіне септігін тигізеріне сенім зор. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Ильдар Аюпов, Ақжайық арнасы. 10-шы маусым еліміздегі кәсіподақтар күні. Мереке қарсаңында мемлекеттік банк мекемелері және қоғамдық қызмет көрсету қызметкерлерінің салалық кәсіподағы салтанатты шара өткізді. Қазіргі таңда қоғамда кәсіподақтар жұмысы зор маңызға ие болып отыр. Олар еңбек адамының мүддесі мен құқын қорғауда белсенді күшке айналды. Өңіріміздегі 305 кәсіподаққа 6320 тұлға мүшелік етеді. Биыл елбасы жолдау аясында кәсіподақтар федерациясының 2018-2019 жылдарға арналған жаңғырудың жол картасы қабылданған еді. Алда атқарылар іс көп. Әсіресе 5 әлеуметтік бастама төңірегінде ауқымды жұмыстар күтіп тұр. Мерекелік шарада сөз алғандар алдымен жоспардағы міндеттерге тоқталды. Кейін өз ісіне жауапкершілік танытып, еңбек сіңірген кәсіподақтың белсенді мүшелеріне алғыс хаттар табысталды. 10-шы маусым кәсіподақтардың күні, Қазақстан кәсіподақтарының соған дейін жаңағы аудандарда, мынау бастауыш ұйымдарда, жергілікті салалық кәсіподақ ұйымдарында шаралар өткізу жоспарланған. Соның қатарында мынау облыстық деңгейде айтатын болсақ, мынау бүгін осы басталып отырған шара облыстық мынау мемлекеттік қызметкерлер және банк жүйесі қызметкерлерінің кәсіподағы өзінің жаңа шарасымен бастап отыр. Айта кетейік, мерекеге орай 8-ші маусым күні Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрында кәсіподақ ұйымдарының форумы өтеді. Ал ертеңіне Евразия туристік сауықтыру кешенінде кәсіподақ мүшелері арасында спартакиада байрағын көтермек. Ақсай қаласында жылдағы дәстүрге сай ауыл шаруашылығы жәрменкесі басталды. Ауданның 13 ауылдық округінен келген тауар өндірушілер өз өнімдерін халыққа нарықтағыдан төмен бағаға ұсынды. Әр сенбі сайын өтетін жәрменке қараша айына дейін жалғаспақ. Тақырыпты осы аудандағы әріптесім Айым Нұрғалиева толықтырады. Жәрменке болатын естіген Ақсұлу Абдрахманова сағат таңғы 8-ден осы сауда саттық өткізілетін орынға келді. Кейуананың үйі қаланың шетінде орналасқандықтан базарға күнде баруда қиямет қайым. Сондықтан қалтаға шақ қаражатқа жәрменкеден керегінің бәрін алып, бастысы сатылатын азық түліктер, табиғи таза өнім, әрі ауылдың дәмі ғой дейді ол. Базарға қарағанда әлде қандай арзан мында. Помидорлар 400 теңге болған дүкендерде 600 теңге, огурчылар 600 дүкенде 800 болып жатыр. Еттері 1500-1600 әлде қалай арзан базарға қарағанда. Әрі барсын бірталай жерімні жерден. Күннен күнге енді арзандай береді ғой келді. Жалпы таңмен таласып жәрменкеге ағылған жұрттың қарасы көп болды. Ет, сүт, нан өнімдерінің мол түрі халыққа ұсынылды. Әсіресе мал еті қолжетімді бағамен саудаланды. Саттыққа 1,5 тонна мал еті шығарылып, бағасы базардағыдан 15-20% төмен болды. Осы ярмаркаға біздер екінші рет қатысып жатырмыз. Өте жақсы. Бізге оңай мына. Халықтар келіп жатыр. Бәрі еттің бағасына довольны. Бағасы енді жақсы. Өзіміздің малымызды қандай қаққа сатсақ та өзіміздің ақшамыз ба, өзіміз сатып өзіміз қызығын көріп жатырмыз. Бау-бақша көгөніс өнімдері де молынан сөреге қойылды. Көңілге қонымды баға аталған тауарларға жоғарғы сұраныс туғызды. Омарташылар да жәрменкеден қалыс қалмай, жергілікті балдың түр-түрін әкелді. Былтырда көктен басталысымен қара күзге дейін өнімдерімізді саттық. Мен 34 жылдан бері омарташылықпен айналысамын. Өзім ара өсіріп, бал айырамын. Қазір мен сияқты шаруаға өнімді саттыққа шығару өте маңызды. Биыл 300 мың теңгеге аралдым. Ендігі ойым аудан тұрғындарын сапалы балмен қамту. Қарапайым халықтың қамышын жасалған жәрменке осы айдың басында басталды. Ұйымдастырушылар қарашаға дейін жалғасатындығын айтады. Бұнда дейтін сүт өнімдері, ет өнімдері, әртүрлі өнімдері бар. Жаңағыдай балыққа шейін сатылады. Қазір рассады да сатылып жатыр. Бұл енді бастамасы. Жәрменке жергілікті шаруаларға өз тауарларын делдалсыз саудалап, баға тұрақтылығын қамтуға мүмкіндік береді. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Ақжайық арнасы.
Өңірде ел шетіне жау тегенде қолына қару алып қан майданға аттанған жауынгерлер есімін мәңгі есте сақтау мақсатындағы тағылымды шаралар жалғасып жатыр. Кеңес одағының батыры Михаил Абдолов атындағы көшеде ақжайықтық өнерпаздар оралдықтарға мерекелік бағдарлама тарту етті. Ал соғыс ардагері Рамазан Таукен тұрған үйге ескерткіш тақта орнатылды. Шарада туған туыстары көзін көргендер естеліктермен бөлісті. 4 жылға созылған соғыста ерен ерліктің үлгісін көрсеткен Михаил Абдоловты туған ауылы еш ұмыт қалдырған емес. Бұл жолы да аудан өнерпаздары облыс орталығына арнайы келді. Соғыс ардагері атындағы көшеде отан үшін от кешкен майдангер ерлігін дәріптеді. Михаил Абдолов 23 жасында қиян кескі шайқасқа Ақжайық ауданынан шақырылған. Соғыста жауапты міндетті арқалаған барлаушылар тобымен бірге жау тылына тұтқиылдан соққы берген. Немістердің 4 бірдей ұшағын жойып, қару-жарақ қоймасын жарып, жау офицерін тұтқындайды. Осы ерлігі үшін кеңес одағының батыры Қызыл Жұлдыз медалімен марапатталады. Мақсатымыз осы көшенің тұрғындарына осы ерлігін насихаттау, осы Абдоловтың кім екенін таныту, Михаил Абдоловтың 100 жылдығына орай ауданымызда көптеген шараларды қолға алып жатырмыз. Ал Рамазан Таукен Тайпақ ауданының тумасы, 19 жасында әскерге шақырылған. Әскери борышын өтеп жүргенде соғыс өрті тұтанады. Жауынгер Пенза облысында құрылған 354-ші атқыштар дивизиясының қатарына қабылданып, Мәскеуді азат етуге қатысқан. Сапер міндетін атқарған сарбаз соғысқа бастан аяқ қатысып, одан кейін араға тағы бір жыл салып барып, туған жеріне оралған. Отбасын құрып, ұзақ жыл бойы елге қызмет еткен. Майдангер 34 жыл бойы тұрған үйдің қабырғасына ескерткіш тақта орнатылды. Батыр әкенің ерлігі ұрпақтары үшін мақтаныш. Он был очень благородным, смелым. Әкем өте мейірбан, қайсар жан болды. Бізге шыншыл еңбекқор болуды үйретті. Жандағыларға қол ұшын бергенді жақсы көретін. Әкемнің ерлігін ұмытпай, есімін ұлықтап жатырғандарына өте қуаныштымын. Ел шетіне жау тигенде қан майданға аттанған жауынгерлер ерлігін ұрпаққа үлгі етіп, оның есімін тарихта қалдырудың маңызы ерек дейді жиналғандар. Гүлден Аюпова, Айбек Сағынғалиев, Ербол Мендғалиев, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы. Теректі ауданындағы Сұңқар әскери оқыту полигонында мектеп оқушыларына арналған 5 күндік далалық оқу жаттығу жиыны басталды. Бастапқы әскери дайындық қағидаттарын меңгеруге арналған шараға аудандағы мектептер мен колледж жастары қатысып, әскери өмірдің әліппесін меңгерді. Жастарды әскери қызметке даярлау, ұлтшандылыққа тәрбиелеуде дәл осындай шаралардың маңызы зор. Биыл Сұңқар полигонында тұңғыш рет ұйымдастырылған оқу жаттығу жиынына аудан мектептеріндегі 10-ші сынып оқушылары мен колледж студенттері белсенді түрде қатысты. Бұл жиынның басты мақсаты өскелең ұрпақты патриоттық сезімге баулу, сонымен қатар әскери алғашқы әскери дайындығын шыңдау, сонымен қатар жыл бойы мектеп қабырғасында алған оқуларын пысықта болып табылады. Гимназия студенті Бектас Максимов бала жастан спортқа жақын жас. Осы әскери жиынға шын ниет, жастық жігермен келіпті. Бейбітшілікті ту еткен егемен еліміздің тыныштығын қорғау, ер азаматтың парызы санайтын ол, оқу жаттығу жиынының өте қызықты өтіп жатқанына қуанышты. Алғашқы рет ұйымдастырылған шараның мәнді өтуіне облыстық білім басқармасы мамандары, аудан әкімдігі және мектептердегі алғашқы әскери дайындық пәнінің мұғалімдерінің үлесі зор. Менің ойымша, бұл далалық оқу жаттығу жиыны жастар үшін өте пайдалы. Өйткені олар мектепте және колледж қабырғасында алғашқы әскери дайындық пәні бойынша алған білімдерін осы жерде көрсетіп, өздерін жан-жақты шыңдай түседі. Ұлтырақтай болса да атағоныс ел қымбат, ат төбеліндей болса да туып өскен жер қымбат деген ұғымды мұрат тұтқан әскери шараны ұйымдастырушылар жиынды өткізуді дәстүрге енгізбек ойда. 150 оқушы қатысқан 5 күндік жастардың отансүйгіштік сезімдерін оятып, намыстарын жанитын шара ретінде есте қалары анық. Ұлықпан елеу Алтынбек Тынышқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы. Әрі тынығат, әрі танымын кеңейтеді. Оралда балаларға ағылшын тілін үйрететін жазғы лагер өз жұмысын бастады. Егіс Нұр Отан партиясының үш тұғырлы тіл партиялық жобасы аясында қолға алынып отыр. Демалыс орны балаларды 4 ауысымда қабылдайды. Оның алғашқысы достық құшағында деп аталады. Мұнда мүмкіндігі шектеулі 84 бала уақытын тиімді әрі қызықты өткізеді. Түрлі спорттық ойындарда бақ сынап, мәдени кештерде өнер көрсетеді.
Келгеніме бір күн болса да достарым тауып алдым. Тәрбиешілерім би-билеуді үйретті. Маған лагерь ұнайды. Жасқы лагердің ерекшелігі сол, балалар шет тілін меңгеруге мүмкіндік алды. Көгерімдерге тіл үйретудің арнайы бағдарламасы жасақталған. Алайда ойын арқылы оқыту ең тиімдісі дейді мамандар. Мен ағылшын тілін үйренемін, ағылшын тілін қалай үйренуге болады. Немесе мен өз тілімді құрметтеймін. Жаңағы өзге тілді бағалау, құрметтеу деген сияқты бірнеше жаңа тренингтер жүреді. Онымен бірге балаларымыздың тілдік сөйлеу ортасын қалыптастыру үшін біздер әртүрлі әр ұлттың, енді бұл жерде тек қана қазақ ұлттары ғана болмайды, өзге ұлттар да бар. Сондықтан әр ұлттың әдет-ғұрып салт-дәстүрлерін жаңа дәріптеу мақсатында да іс-шаралар ұйымдастырамыз. Бұдан бөлек жеткіншектердің техникалық шығармашылығын дамытып, IT сауаттылығын арттыруға да көңіл бөлінеді. Ол үшін құны 3 миллион теңге болатын компьютерлік сынып жасақталған. Үш тұғырлыққа көшу мақсатында осы лагерде қосымша жұмыстар атқарылатын болады. Яғни балалар бос уақыттарын, яғни тиімді пайдаланып, демалып, ойындар ойнап, тренингпен айналысып қана қатар қоймай, яғни мына ағылшын тілін үйрену, немесе жаңа IT кластарда білім алу, яғни жаңа технологияларды меңгеру мақсатында көптеген жұмыстар атқаратын болады. Ұлттық құндылықтарда ұмыт қалмай, танымдық ойындар арқылы қазақтың салт-дәстүрі көне мұралары насихатталады. Ерекше үлгідегі лагерде жаз соңына дейін 400-ге жоқ өрен демалады деп жоспарлануда. Назерке Тоқжан, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы. Қадыр Мырзалин атындағы мәдениет және өнер орталығында жаңа жоба қолға алынды. Зиялыға 20 сұрақ деп аталатын мазмұнды шара Астана қаласының 20 жылдығына арналған. Жоба аясында өңірдегі қарымды қаламгерлер, тарихшылар мен өлкетанушылар, мәдениет қайраткерлері жастармен жүздесіп, әртүрлі бағыттағы 20 сауалға жауап береді. Қойылатын сұрақтар әсіресе елорданы өркендету, ұлттық құндылықтарды дәріптеу, ұрпақ тәрбиесі тақырыптарын қамтуы тиіс. Тағылымды шараның алғашқы қонағы ақын, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері Ақұштап Бақтыгереева болды. Емен жарқын жүздесуде ақын қазақ поэзиясының өткені мен бүгіні туралы өз ойын білдірді. Сонау тарихқа үңілсеңдер, қайбір ақын әйелдің аты келе жатыр. Әр жерде айтысқаны болмаса, келе жатқан жоқ. Ендіше бұл өнер әйелге өте ауыр және қиын жүк екенін тарих дәлелдейді. Бірақ қазақ қыздар көп қайсы жеңетін уақыт көрсетеді. Фариза дәлелдейді. Фариза поэзияда қазақ қыздарының шығын жасады. Қыздардың өлең жазылатын дәлелдеді. Ұйымдастырушылар бұл жобаны рухани жаңғыру бағдарламасымен үндестіреді. Алдағы уақытта зиялылармен кездесуге үшін кемінде айына бір рет өткізуді жоспарлап отыр. Ұлтымыздың дәстүрлі өнерінің озық үлгісін ұлықтайтын «Мен қазақпын» мегажобасы облысымыздың оңтүстік аудандары Бөкей ордасы, Жәнібек, Қазталов аудандарында да ұйымдастырылды. Тақырыпты осы өңірдегі жас өнерпаздардың қарым қабілетін байқап қайтқан тілшіміз Гүлмира Тілеубаева тарқатады. Көзі тірісінде ұлы ақын атанған Қадыр Мырзәлі нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп жырлай келіп, қазақ халқын, дархан даланың терең тарихын танығын келсе, қасиетті қара домбыраның күй шежіресіне жүгін депті. «Мен қазақпын» мегажобасының іріктеу кезеңі талай ақындар мен батырларды, өнердің майталмандарын туғызған киелі топырақ Бөкей ордасы ауданында да өтті. Еділ мен Жайық арасындағы Ішкорданың, яғни Бөкей ордасының құрылу тарихын айтпағанда, ұлт азаттық үшін атқа қонған Исатай мен Махамбет бастаған көтерілістерде талай тұлпардың дүбірі, Құрманғазы мен Дина, Дәулеткерей мен Сейтектің күйінің күмбірі қалған киелі топырақта көңіл қуантатындай «Мен қазақпын» деп кеуделерін мақтаныш кернейтін жас ұрпақ өсіп келеді. Бұл күні қолына домбыра ұстаған балабақшаның бүлдіршіндерінен бастап, өнер десе ішкен асын жерге қоятын ауылдың үлкен кішісі, байқауға қатысушылар еліміздің көк туын желбіретіп, елдікке ұран болар әндерді шырқап, өнер мерекесінің шеруін өткізді. Мәншікте батырдың еліндегі өнер додасы кешілер саябағындағы Құрманғазы Дәулеткерей Дина Сейтек ескерткіштеріне гүл шоқтарын қоюмен және жас домбырашылардың домбыра патиімен жалғасты. Ел арасында айтылатындай, ордаға барсаң кешімін деме демекші, кешілер отанынан қанаттанған өнерпаздардың ішінен осалын көрмейсің.
ал оның ішінде Махамбеттің жұмыр қылышы, ағжелең жебе адайын, ал Мухаммед Салық Бабажановтың қарауыл ғожамен салық өлгенісін білмейді деу мүмкін емес. Байқаудың ашылу салтанатында аудан әкімі Нұрлан Рахымжан сөз сөйлеп, күйде халқымыздың мұңы мен зары, қуанышы мен қайғысы, арманы мен іздеген мұраттары бейнеленгенін айтты. Халқымыздың асыл мұрасы, дәстүрлі ән мен терме, күйдің құдіреттілігінің куәсі бүгінгі жоба дегеліп қатысушыларға сәттілік тіледі. Байқауға қатысушылар да Құрманғазының Алатау Саранжап тағы да басқа күйлерін шебер орындады. Ал терме халық әндер жанры бойынша өнер көрсеткендер есті ұрпақ тәрбиелеуді мақсат еткендей әннің де тек естілерін айтты. Мен қазақпын мегажобасы Жәнібек ауданында да жалғасын тапты. Мұнда да қатысушылар алдымен ақын қоғам қайраткері ағартушы ұстаз Ғұмар Қараштың рухына тағзым етті. Одан соң ауданның жас шеберлерінің көрмесін аралап, олардың қолынан шыққан ағаш, киіз бұйымдар мен әсем әшекейлер секілді ұлттық құнды дүниелерге назар аударды. Байқауға қатысушылардың алтауы күй сайысында дара талантымен, айрықша қабілетімен танытса, халық әндерін орындаушыларда тыңдарманның құлақ құрышын қандырып, тыңдаушының жанын тербетті десе де болады. Жамандар жақсылық не байқайлайдай. Жүрген соң бауырында күнде көріп, таулардың биіктігі байқалайдай. Жоба көрерменге мазмұнның бай, мәнінің тереңдігімен қызықты болады деп ойлайым, дейді байқау жеңімпазы. Мен қазақтың мегажобасын жаңадай жоғары деңгейде өтті. Біздер енді сол мегажобаны көріп, сол дәстүрлі әнші термешілерге еліктеп жаңағы өзіміз дайындалып шыққанбыз. Мен қазақпын мегажобасы бойынша өткен өнердің тойы Қазталов ауданында да бол. Қатысушылар алдымен мәдени демалыс саябағына барып, аудандық саз мектебі оркестрінің орындауындағы күмбірлеген күйге құлақ тұрып, өнер мерекесіне атсалысқан жас домбырашыларға ризашылықтарын танытты. Одан соң мәдениеттің майталмандары Хадиша Бөкеева мен Сағит Садықовтың ескерткіштеріне гүл шоқтарын қойды. Мәдениет үйінің фойесінде республикалық, халықаралық байқаулардың жеңімпаздары Қыз Жібек термешілер ансамблі әннен шашу шашты. Аудан әкімінің орынбасары Зәйлім Мәжитова құттықтау сөз сөйлеп, үміткерлерге сәттілік тіледі. Біздің ауданымыз жалпы үлкен аудан болып есептелінеді. 16 ауылдық округіміз бар. Сол округтардан бүгін келіп отырған осы мегажобаға, осы сайысқа қатысушыларға мен ақжол тілеймін. Қолдарыңызда домбыра алып, ұлттық киімдеріңізбен ұлттық өнерді насихаттаудағы еңбектеріңізге толағай табыс тілеймін. Өзіміздің тәрбиелеп отырған ұл-қыздарымызды осы өнер жолына бағыттап, ұлттық нақыштағы ұлттық өнерімізді бәсекесін асқақтата беруге әр отбасы атсалысса екен деген тілегім бар. Байқауға қатысқан 8 өнерпаздың дені кәсіби мамандар, табиғи туындысынан талант деген олардың орындау шеберліктерінен айқын аңғардық. Осындай байқау арқылы жас өнерпаздар өзінің өнерін шыңдайды, халыққа танылады, өзіне шығармашылық шабыт алады. Сондықтан өте жақсы деп есептеймін. Гүлмира Тілеубаева, Тарас Қажымов, Елдар Аюпов, Ақжайық телеарнасы. Құрмет көрмен, егер ел жұртпен бөлісуге лайық деп тапқан дүниелеріңіз, оқыс оқиға һәм қызықты жағдайларыңыз болса, WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 837-264-15 екенін әдеттегідей естеріңізге саламыз. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың oraltv.kz сайтынан және экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан көре аласыздар. Бүгінгі күнге арналған жаңалықтар легі осындай болды. Алда ауа райы мәліметі. Өңіріміздің басты арнасымен бірге болыңыздар. Отыз бірінші мамырға арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Федерфуде күндіз +22, түнде +12 градус. Ақсайда күндіз 22 градус жылы, түнде +12 градус. Шыңғырлауда күндіз +22 градус, түнде +12 градус. Аратөбеде күндіз +23 градус, түнде 7 градус жылы. Кымкентіда күндіз +22 градус, түнде 10 градус жылы. Чапаевта күндіз 24, түнде 9 градус жылы. Жаңақалада күндіз +25, түнде +11 градус. Сайхында күндіз +25 градус, түнде 14 градус жылы.
Оңтүстікте күндіз 25 градус жылы, түнде плюс 10 градус. Астанада күндіз 25, түнде 12 градус жылы. Қызылорда күндіз плюс 20 градус, түнде плюс 10 градус. Түрмеде күндіз плюс 19, түнде 10 градус жылы. Облыс орталығы Оралда күндіз 21, түнде 12 градус жылы.